Дорогие родители и ученики, приветствуем вас на анализе Олимпиады Жас Эрудит по математике и английскому языку, региональный этап, 5 класс. На днях у нас прошла Олимпиада. Сегодня у нас будет разбор. Надеюсь, что будет все понятно и интересно. Қадірменді аталар мен оқушылар, сіздерді Жас Эрудит олимпиадасының аудандық этапының математика мен ағылшын тілінен өткен олимпиаданың талдауында қошеметтеймін. Алдыңғы жұмада бізде аудандық олимпиада өтті 57 мектепте. Ендігі сол олимпиаданың талдауы болады. Өзім туралы айтып кетсек, алдында мектепшілік олимпиадаға разбор жасадым, енді осы районный этапқа жасап жатырмыз. Аты-жөнім Насырова Эльвира, Ғабитқызы, выпускница Назарбаев интеллектуальной школы и Назарбаев университета. Let's go on. У нас вот в Олимпиаде у нас были 3 тура. Прошел районный, теперь остался городской. Надеюсь, что сегодняшний разбор для вас будет полезным, и вы сможете хорошо подготовиться к городскому уровню. Но скажу, что городской уровень будет сложнее, намного сложнее, чем районный этап. Поэтому готовьтесь, ребята. Айтайын дегенім, біздің қалалық этап райондық, аудандық, мектепшілік этаптардан біршама қиын болады тапсырмалары. Сол үшін күшті етіп дайындалуға тырысыңыздар, бүткіл разборды ұстап қараңыздар, және де одан басқа тағы да материалдар береміз, солардың барлығына үлкен зейін қойып қараңыздар, оқыңыздар, жарай ма? Олимпиада өткені өте маңызды, осы олимпиадалар. Осы олимпиада, осыдан басқа да олимпиадаларға қатысып жатсыздар, олардың барлығы сіздерге болашаққа көмек болады. Өйткені бұлардың барлығы сіздерге өте жақсы база болып келеді. Болашақта күшті университетке түскілеріңіз келсе, немесе күшті мектептерге түскілеріңіз келсе, осы беріп жатқан ақпараттардың барлығын судай сіңіріп алады деген ойдамыз. So let's go on. Here we have the target of the Olympiad. Here we have the criteria of the Olympiad. So we have the reading part is of English and the writing parts. And the most difficult one, I think, that in this Olympiad was the reading part. Так, у нас Олимпиада состояла из 3 этапов, из 3 секций. Первый у нас reading, второй у нас грамматика и словарный запас. А также третий у нас писанина, да? Все эти задания очень важны. Не знаю, некоторые люди говорят то, что работа с текстом и со словарным запасом это не так важно. Почему вы только на это упор делаете? Почему только работаете над словарным запасом и тому подобное? И ради чего вообще нужна письмо или там описание картинки, да, такие задания. Но мы можем это обусловить тем, что мы сами через это прошли. Я сама оканчивала Назарбаев интеллектуальную школу, я знаю программу, которую там обучают. Я через это прошла. И в основном, когда там учились, мы работали с текстом. Слова учишь параллельно, разбирая текст, потому что просто списком слов это сложно выучить. Поэтому мы это все делаем. Также грамматика, она очень важна для писанины, потому что дальше, например, когда поступаете в НИШ, да, дальше у вас 7-8 класс это вступление, это жесткая подготовка, сильная, а дальше уже 8, 9, 10 класс, все предметы на английском, вы должны все прямо впитывать в себя на английском языке. И для этого очень важен словарный запас, работа с текстом, очень быстрая логика, чтобы вы быстро схватывали все знания, очень-очень-очень быстро. А для этого нужна практика, а практика тоже идет только с работой со словами. Вообще самое важное в английском языке — это чтение и пересказы, общение, конечно же. А это начало из начала. So let's go on. So we had a reading about the aviation pioneers. Here we had 2 brothers there. So over here the students should read the text about the Wright brothers and fill in the gaps 1 to 5 with appropriate part of the sentence A to F. We have an example answer.
у нас есть примерный ответ. Мы, когда в проверке, нам сказали то, что многие не увидели вот этот example answer. Поэтому, когда они даже отвечали, да, вот эти ответы, они даже сюда там прописывали «е» куда-то. Почему? Потому что они вот этот «е» не увидели. Но будьте осторожнее, хорошо, в будущем, потому что такие задания, они у нас и в школьном этапе были, вот эта часть, да, и в городском, и в городском тоже так уж будет, да. Поэтому осторожнее, ребята. Так, это у нас подсказка, это очень у нас хорошая подсказка, то, что у нас есть начало, да, и у нас есть место, откуда мы можем отодвинуться дальше, пойти. Здесь у нас вот «е», оно идет первым. Ну, давайте посмотрим, как у нас начинается рассказ, да? Oh, no, my kite is falling down. О, нет, мой воздушный змей, да, он падает, он говорит. И потом его брат говорит, да, we can make a better kite. This cost us 35 cents. Мы можем там новый сделать, да? Жаңасын жасай аламыз деп тұр. Бірақ та ол 35 цент тұрады ғой дейді, қымбат дейді, я. Говорит, что он дороже. Так, поехали дальше. Здесь, когда у вас идет работа с текстом, да, это работа с текстом, работа над диалогами этих двух братьев, тогда очень важно смотреть, как и у нас было в школьном этапе, да, смотреть на маркерные слова. Слова очень важную роль играют. Маркерные слова, они идут в начале текста и в конце текста. Поэтому их нужно сперва понять, текст, да, потом их найти. So here we go again. So let's start. The Wright brothers, Orville Wright and Wilbur Wright, designed, built, and flew the first controlled part heavier than air airplane on December 17, 1900. From the time they were boys, Wilbur and Orville Wright thought about flying. Это у нас начало рассказа, да? У нас братья Wright, Орвилл и Уилбер, они сделали дизайн, построили, да, и у них взлетел первый контролируемый на основе силы, да, у них впервые получилось разработать самолет Airplane, да, в 1903 году. И с тех пор, как они были детьми, да, они думали о том, как можно взлететь дальше, ярче, да. Это вот у нас начало. И вот здесь начинается то, что вот, да, у них в детстве они интересовались кайтами, всеми тем, что летит, и они стали над этим работать. Так, вариант A, посмотрим. Hey, what do you want for that kite? We'll sell it for 20 cents. Make me one! I'll buy one too. Так, so over here we can see the customers who were interested in the new kite and they want to buy it. Так, здесь мы видим людей, покупателей, да, customers, которые заинтересованы в том, что в покупке этого кайта. Они говорят, что вы хотите за этот кайт, да, потом говорит, мы хотим 20 центов, они уже продают, это уже результат, да, вот здесь у нас идет result. И он говорит, другие говорят, make me one, I'll buy one, сделайте мне еще один, давайте я еще куплю еще один. Это вот результаты, да. Wilbur and Orville made more kites. They tried to make each one better. Their kites flew faster and higher. Wilbur and Orville Wright, они сделали намного больше змей, да. Они старались, чтобы каждый из них становился лучше и лучше. Вот эти змеи, они летали быстрее и выше. Так, бұл жерде қазақша өтіп кетсек, иә, бізде разбор үш тілде болады. Бұл жерде олар
осы текст A варианты, иә, бізде соңы болып келеді. Неге? Өйткені бұл жер результат. Өйткені результат, оны біз осы диалогтарын түсінуге болады. Неге? Өйткені сен осы жылан, иә, ұшатын жылан үшін не қалайсың деп тұр, иә. Бұлар айтып тұр, біз 20 центке сатамыз деп тұр. Маған тағы біреуін бер, мен тағы біреуін сатып аламын деп тұр. Және де, яғни бұл адамдар, олар сатып алушылар, олар уже результатқа ақшаларын төлеуге дайын тұрған адамдар. Және де осыдан кейін олардың бизнестары өсе бастаған деп тұр, иә. Ары қарай, бұл соңына келеді деген сөз, иә. Мына жерде не деп тұр? B. It won't. It will. I will show you. Those numbers tell how long the sticks for the kite should be. This tells the size of the paper. Now we'll make it. Деп тұр. Не, у нас не получится. У нас получится, я тебе покажу, да, он говорит. Потом эти цифры говорят нам о длине стиков, да, для нашей змеи, а также про ширину, да, про бумаги. И они собираются по этому эскизу сделать что? Кайт. И дальше. Together the two boys cut sticks. Вот эта часть, вы не думайте, что эта часть это. Хорошо? То, что она вначале идет. Нет. У нас вот эта часть, она идет к варианту Б. И вариант Б заканчивается здесь. Хорошо? А С начинается здесь и вниз идет. Поэтому Б, они вот сперва внедрили, да, показали схему, потом они начали по нему строить. Вот. Они срезали эти стики, они порезали бумагу, они сделали все аккуратно. Когда они вывезли вот этот новый кайт на улицу, да, другие дети тоже играли со своими кайтами, да, со своими воздушными змеями. Так, здесь у нас нужны другие дети, хорошо? Вот эта подсказка, последнее предложение, хорошо? Как у нас было в школьном этапе, маркерные слова. Вот. Дальше здесь у нас идет уже прогресс, да? Прогресс. И там, например, к концу результату, да? Но здесь больше прогресс. Про work, про работу, да, что они делали и тому подобное, как решали проблему. Так, теперь давайте здесь разберем. Mother, we are going to make a kite. It will fly better than any from the shop. How will you make it better? First, I want to see its construction. Maybe we should use more paper to catch more wind. We should make the kite round to look like birds' wings. Так, мама, мы собираемся сделать кайт. Оно будет летать лучше, чем какой-либо в магазине, да? И как вы собираетесь сделать это лучше? Мама говорит, да, мама спрашивает. Мы, во-первых, да, сделаем конструкцию, вот, construction, и оно впервые introduces the plan, да, у нас план. Introduce. И он говорит, может, мы будем использовать побольше бумаги, чтобы оно схватывало побольше ветра, да, он говорит. Потом говорит, брат, да, старший, мы сделаем кайт круглым, чтобы оно было как крылья птицы, да. Здесь оно вот introduce the plan. Вот здесь у нас больше вот к началу, да, подходит, потому что we are going to, мы собираемся, да. Так, қазақшасын өтіп кетсек, қазақша айтсақ, біз ұшатын кайт істейін деп жатырмыз дейді, иә? Істейін деп жатырмыз, going to. Істейін
деп жатырмыз. Яғни бұл жерде бізде кіріспе, біз мынаны істейін деп жатырмыз деп өздерінің пландарын айтып жатыр, иә. Сосын мама сұрайды, қалай істейсіздер дейді. Сосын ол айтады, біз біріншіден конструкциясын жасаймыз деп тұр. Конструкция, яғни өздерінің пландарын көрсетіп жатыр, иә. Ол үшін біз қағаз қолданамыз деп тұр, иә, көбірек ауаны ұстау үшін. Сол үшін де, яғни ағасы айтады, біз кайтты домалақ жасау керек, біз құстың қанатына ұқсайтындай дейді, иә. Яғни introductionға больше ұқсайды, иә. Ары қарай кетейік. Мынау бізде басында, бұл жерде бізде проблеманы көрсетіп тұр. Оларда проблема болған екен, біріншісі кетеді, иә. Бірінші оларда проблема болған екен. Қандай проблема? Олардың кайттары құлай берген, және де ол еще қымбат тұрған, иә. Ары қарай. F. Don't worry, Orville, let's show them. Look at that funny kite, it's very big. Не деп тұр ағасы? Don't worry, не переживай, да, Орвилл? Мы им покажем, кто мы такие. О, посмотри на этот прикольный кайт. Оно такое большое, да, вот эти другие дети обсуждают кайт. Какой он большой и тому подобное, да? Комментируют их изделия и тому подобное. Ну, когда ты что-то делаешь новое, все люди комментируют. Так, let's go on. Так, это они уже результат вытащили на улицу, да? Result in the street. Это у них новый кайт, new kite, хорошо? Почему? Потому что здесь funny kite, it's very big. Это все говорится о том, что first time они видят. First time they see it. Да? Это у нас подсказка. First time they see it. Suddenly the wind died down. Other kites died down. The wind. Other kites fell from the sky, but not the Wright brothers' kite. Their kite flew high. Вдруг, да, вот это у нас F, и это дальше, да, идет тоже часть F. Вдруг ветер стух, да, ветер не стало, потому что же многие змеи летучие, воздушные змеи, они же в основном летят с помощью ветра, да, а здесь ветер упал, да, ветра нету, и другие кайтс, они упали с неба, да, но кайт братьев, он летал выше, да, взлетел выше, потому что у него структура была и тому подобное, да, структура птицы, да, крыльев птицы. Так, где у нас, значит, идет introduction, да, где у нас идет внедрение информации? У нас вот первым идет проблема, да, проблема то, что их кайт, оно все еще падает, все время падает. Потом идет Е, она идет первее, да, это 0. Потом идет, значит, D. Понятно же, да, D, потому что они собираются решить эту проблему. Другие варианты не подходят, например, А не подходит, потому что это в конце результат, да, вообще, там, conclusion вообще подходит. Почему? Потому что они уже решили проблему, и их кайт стал самым лучшим, они уже продают, да, поэтому А не подходит. Б, здесь они уже про конструкцию говорят, а мы же не можем сразу с Б начать, да? Так. Потом в С. В С говорят то, что a kite isn't a bird. То, что змей воздушный, да, это не птица, да? The wind will push round kite higher. И потом говорит, здесь у нас introduction, да, к их плану, да. После этих вот wings, да, birds wings, да, то, что ветер
будет толкать, push, будет толкать круглый вот этот kite выше, да, он говорит. Здесь у нас подсказка bird и higher. Так, это у нас сначала тоже не будет, да? Почему? Потому что здесь братья, они спорят, типа, этот проект у них сработает или нет. Потом вариант D идет. Вариант D, они уже собираются сделать какое-то решение проблемы, да? Они вдохновлены, they are excited, and they are telling about their plan to their mother, and their mother is also for them, and she is asking about their plan, what they are going to do, and so on and so forth. Так, бұл жерде бізде барлық варианттарды қарап шықсақ, иә, вариант А келмейді, өйткені бұл жерде бізде бұл вариант қорытындыға келеді көбінесе. Неге? Өйткені бұл жерде олар уже результатты берген, яғни олар жаңа кайтты ойлап шығарды, және де бұл жерде олардың кайттары өте күшті болды. Сонымен басқа да кастомерлар, сатып алушылар, олар сол кайт сатып алғысы келіп жатыр, оларға сұрап жатыр, не қалайсың, мен сатып аламын деп тұр. Сосын соңында айтып тұр, олардың кайттары барлығынан да жоғары ұшты деп тұр, бұл результат. Мына жерде Б вариантында бізде екі ағалы-інілі, олар осы планның, констракшнның дұрыс бола ма жоқ па, соны ақылдасып сөзге келіп жатыр, біреу айтады болмайды дейді, біреу болады дейді, ол үшін бізге план керек деп олар соны құрастырып жатыр. Яғни бұл жерде олар жұмыс істеп жатыр, work in progress, да. Ең соңында ол результат қайтып келеді. Мынау результат бізге қазір пока что прогресс, қалай жұмыс жасап жатыр, яғни Б варианты бізде где-то ортасында тұрады. Осы рассказдың, да, осы әңгіменің. С вариантында бізде екі ағалы-інілі сөз таластырып жатыр. Біреу айтады, кайт бізде ол құс емес дейді. Осын барып деген екіншісі айтады, бізде жел дейді, кайтты жоғары қарай итереді деп тұр, Сол үшін де біздің конструкция жұмыс жасайды деп тұр. Бұл жерде бізге өте маңыздысы, осыған айтып кеткендей, кілт сөздерге көңіл бөлу керексіздер. Bird деп тұр, бұл құс емес деген. Higher, wind, Д вариантында бізде осы мәселені қалай шешеді деп жатыр. Мамаларына бірінші рет келіп, осындай кайт жасайын деп жатырмыз деп бірінші рет кіріспей ретінде айтып жатыр ата-анасына, Сосын барып айтып жатыр, біріншіден біз конструкция жасаймыз, анау деп. Яғни бұл жерде барлық ақпарат біріншіден. Е вариантында бізде проблеманы айтып тұр, таныстырып тұр. То, что кайттың қымбат тұратыны да проблема, мәселе бізде. Ал F вариантында бізде предпоследнийға ұқсайды, өйткені олар далаға шығып, өздерінің шығарған кайттарын адамдарға көрсетіп жатыр, Бірақ сол кезде басқа адамдар, ой, бай, ана кайттарын қараңдар, олар өте үлкен, қызықты кайт екен, күлкінішті кайт екен деп комментарий айтып жатыр, Соған ағасы айтып жатыр, қобалжыма, бәрі де жақсы болады деп тұр, Одан кейін бұлар эксперимент жасағанда басқалардың кайттар өліп қалды, құлап қалды, олардікі ұзаққа, жоғарыға ұшып кетті. Яғни бұл жерде ближе к результату, close to the finish. Потому что окончательного варианта нету, но к концу. Сонымен бізде бірінші вариант D болады, Е бірінші, Еден кейін D, Д-дан бастайсыздар, өткені Е берілген. Д вариантында міне going to сізге подсказка жарай ма? Е подсказка. Одан кейін бізде С варианты. Неге С варианты? Өйткені мына жерде айтып тұр, олардың біздің кайттың домалақ болады, және де құстың
қанаттарына ұқсайтын болады деп тұр, иә, деп таныстырып жатыр. Енді басқалары келмейді ғой, мына келеді, сосын айтып тұр, жоқ, ол деген кайт деген құс емес қой деп диалог болып жатыр, иә, диалог бір-бірімен байланысты. Біреу бастаса, жоқ, ол былай емес, давайте былай жасайық, жоқ, бұл былай емес деп бір-бірімен сөйлесіп, сөз таластырып жатыр, иә. Сосын барып деген, бізде ол wind барлық проблеманы шешеді деп тұр, иә. Одан кейін бізде higher wind бізде оны жоғары ұшырады деп тұр. Енді одан кейін олар уже өздерінің пландарына көшті, иә. Қайдан айтып жатыр, жоқ, ол у нас не получится деп жатыр, иә. Жоқ, ол ұша алмайды деп жатыр. Әлі де ағасымен сөз салыстырып жатыр ғой, иә. Жоқ, мен көрсетемін деп тұр, иә. Сосын барып деген, мына жерде уже пландары отыр, иә. Пландары, значит, деген өздерінің осы кайттары жоғары ұшуға деген сеніммен план жасап жатыр. Көбінесе оқушылар қалай жасаған? Олар Д вариантын тапса да, келесі вариант ретінде бұны жазған. Ц-ны тастап кеткен. Бұл дұрыс емес, өйткені деген бұл Ц Д-дан кейін кетеді, өйткені бұл жерде олар құстарды қарастырып жатыр, теория келтіріп жатыр, иә, теория жағын ойластырып жатыр. Біз осы проблема қалай шеше аламыз деп тұр, иә. Теориядан практикаға қарап келіп, мына жерге план жасап жатыр. Бұл жерде енді working progress болып жатыр, міне Б варианты, иә. Одан кейін мынау бізге больше conclusion, бізде басында берілді, енді мына жерде F. Олар мына жерде жасады да, далаға шықты, иә. Барлығын жасады да, пландарын жасады, кайтты жасады, иә. Жаңасын барып жаңадан жасалған кайтты далаға алып шықты, басқа балаларға көрсету үшін. Міне балалар деген сөз сізге подсказка. Кілт сөз, сол үшін мына уже басқа балалар, міне, иә, басқа балалар жүр мына жерде. Басқа балаларға көрсетіп жатыр. Мынау кіші інісі әлі де қобалжып тұр, иә. Бірақ үлкен айтып тұр, қобалжыма, бәрі де жақсы болады деп тұр, иә. Сосын барып деген өздерінің кайттарын ұшырған, проблеманы шешкен, міне close to the finish. Ал ең соңында, міне F, потом ең соңында А. Ада олардың уже результаттары тұр. Так. Все понятно, да? Ближе к финишу, потом вот финиш. Вариант А. Так, поехали теперь к таску второму, use of English. So here we assess, да, мы оцениваем, examine your use of English, so your vocabulary and your grammar. Grammar, it's very, very important in knowing English. Но ввиду того, что у нас очень мало времени, у нас вот такой вот multiple choice был для вас, да? Так, let's go on. The storytelling stone. So we have a story about a storytelling stone who told different kind of interesting stories for the boy, and then this boy became a storyteller also. Так, здесь у нас история про камень, который рассказывает истории, да, про мальчика, потом в конце этот мальчик тоже становится storytellerом. Так, long ago there was a Seneca boy who was hunting in the forest all day. He sat on a stone to rest. As he sat, he heard a voice say, "Shall I tell you a story?" Бұрындары Сенека деген бала болыпты. Ол орманда аң аулаған екен, иә. Бір күні ол тасқа демалу үшін отырады. Отыра бергенде ол бір дауысты естиді. Мен саған бір әңгіме айтып берейін бе деген сөзді естиді. The boy looked... Давным-давно был мальчик Сенека, да, который был на охоте в лесу на целый день. И один раз он в один момент он сел на камень, чтобы отдохнуть. Как только он сел, он услышал голос, да,
Смогу ли я тебе рассказать историю, да? Такой голос. The boy looks around to see who is talking to him. He could see no one. The voice spoke again. Shall I tell you a story? This time the boy... Something. That the voice was coming from the stone. He... Something on. Так, мальчик посмотрел по сторонам, чтобы увидеть, кто же разговаривает с ним. Он никого не увидел. Голос обратно сказал, да? Могу я тебе рассказать историю? В этот момент мальчик что голос идет от камня, на котором он что-то, да? Так, здесь у нас вот этот вариант done. Здесь, посмотрите, вариант есть understand, realized, gets, да? Understand понял, realized тоже понял, gets это получает, да? Но здесь разница есть. Understand это у нас в present стоит, да? А здесь realized past стоит. Past simple это у нас прошедшее время, да? А здесь у нас все действия происходят в прошлом. Was, said. Только вот в скобках у нас это прямая речь, direct speech, оно идет в present simple или future simple, да? Потом вот looked around тоже в пасте идет, spoke again в пасте. И вот здесь this time was coming. Все в пасте. У нас, значит, весь текст в пасте, поэтому и здесь должен стоять past. Поэтому правильный ответ будет realized, да? Understand неправильно, потому что оно в present стоит, а в пасте оно будет understood, да? Так, so let's go on. Здесь будет he sat on или sit on или was sitting. Но здесь правильный вариант sit это в present неправильно, да? Sat это в past, окей. А это у нас past continuous, да? Но почему именно past continuous? В чем разница? Разница в том, что past simple это у нас действие, которое произошло в прошлом в общем. Хорошо? Там нет точного времени, например, I went to school yesterday, я вчера пошла в школу, но непонятно, какое время ты пошел, но ты в общем пошел в школу. А was sitting, это значит, означает past continuous, continuous это всегда время, значит, это означает то, что в какой-то момент ты какое-то действие делал. В past continuous значит в прошлом в какой-то момент, например, yesterday I was studying at 3 o'clock, да, вчера в 3 часа я училась, когда добавляется время, это всегда continuous. Здесь у нас was sitting правильный ответ. Почему? Потому что здесь, когда он сидел, хорошо, он сидит же на камне долго, он же не будет в какой-то момент сидеть, потом не сидеть, типа, в общем, непонятное время, там же неправильно, не будет. Почему? Потому что здесь у нас past continuous, очень важно время, да, moment. А это moment мы откуда находим? Это мы находим от слова shall I tell you story, да, потому что в тот момент, когда он сидел с ним, вот этот камень разговаривал, он разговаривал в какой-то момент, да, например, в какой-то момент он сказал так и так, да. Так, дальше, здесь у нас вариантов нет, можно пропустить. Так, давайте қазақша өтіп кетейік, иә. Бұл жерде бізде бірінші вариант realized болады, өйткені именно past simple'да болады, да, ed. Өйткені бұл текстің басынан бастап соңына дейін бізде өткен шақта тұр. Өйткені бұл өткенде болып кеткен іс-әрекет. Сол үшін де мына жерде ол түсінді деген затты past simple'да болу керек. Өйткені мына жердегі spoke, said, was, оның барлығы өткен шақта тұр, иә. Яғни екінші колонкадағы етістіктермен тұр. Мына жерде the voice was coming, оно шло от стоуна, на котором он сидел. Он же сидел на камне долго, да? Он слушал его. Ол осы ағаш таста көп ұзақ уақыт өтті, оны тыңдап өтті, иә. Сол үшін бізде ұзақ іс-әрекет болса, өткендегі ұзақ іс-әрекет болса, бізде бұл жерде past continuous тұру керек, иә. Was sitting on болады, иә. Ары қарай мына бәрін оқытуға болады. The boy laid down one of his birds and stone began.
It tells stories about strange creatures called giants and flying heads and used to make a war in the Seneca people. This town finished one story, it began another. Так, вот здесь у нас вот этот Стоун, он начал свои рассказы, да, рассказывать про гигантов, да, про flying heads, про летучие головы, да, и там разные войны и тому подобное, разные истории, да. Дальше какое-то слово, один рассказ заканчивался, он начинал второй, да. Так, before, while, as soon as. Это у нас linking words, да, связующие слова, которые у нас связывают разные рассказы, чтобы получался красивый структурный рассказ. Speaking, да, это в writing тоже используется. Before это у нас до, while это в то время как, as soon as как только. Так, который из них подходит? Before это в основном мы используем в present, в основном перфекте, давайте скажем, в общем, да, в перфекте. До того, как я пришел, да, например. While в то время как, оно используется у нас в основном в континуусах. Да? В то время, например, while I was sitting, she came. В то время, как я сидела, он пришел в таких предложениях, да? Или as soon as как только он сделал это, он перешел к другому, например, да? Как только я сделала домашку, я начала играть в шахматы. As soon as I did my homework, I started playing chess. So on and so forth. Так, здесь у нас подходит что? While the stone finished. Неправильно, да? У нас вот finished тоже подсказки, да? While это в то время как, значит, после него continuous должен стоять. Неправильно. Before the story has finished. До того, как история закончилась, да? Там, например, before должен стать perfect. Вот эти маркерные слова, это в основном тоже идут, они подсказывают нам время. А здесь еще подходит по контексту, да? У нас подходит в то время, как история закончилась. Неправильно, да? До того, как закончилось, тоже неправильно. Он начал другой, значит, как только, да, as soon as, как только он закончил, он начал другую. Так, бұл жерде бізде тас өзінің хикаяларын айтып жатыр, иә, балаға. Хикаялар әртүрлі, неше түрлі гиганттар туралы, ұшып жатқан бастар туралы, соғыстар туралы әртүрлі хикаяларды айтады екен. Сонда айтып тұр, мына жерге бізге көмекші бір сөзді қою керек екен, уақытты білдіретін, иә. Бұл жерде бізде қандай варианттар бар? Before оған дейін, иә, қазақша аудармасы дейін. While сол мезетте, иә, басқа сол мезетте, сол уақытта немесе, иә, as soon as ол келгенде, осылай жасағанда, иә, келген бетте, например. Етістікке байланысты. Мына жерде енді бізде as soon as келеді, өйткені бізде while'дан кейін көбінесе continuous қолдану керек, өйткені while бізде көмекші етістік, маркерный, иә, сөз уақыттардікі, яғни while бізде ұзақ іс-әрекет болып жатқанда қолданылады. Мен сабақ оқып жатқанда, while I was studying, иә, she came, ол келді. Before бізде перфектпен қолданылады, оған дейін, иә, ол келгенге дейін мен тапсырмасын жасап қойдым. Before she came, I did my homework. Before she came, I had done my homework. Вот. В таких предложениях. Сол үшін бізде as soon as келеді. Ол келген мезетте, бір история біткенде, ол басқасын бастап кетті дегендей. Так, ары қарай кеттік. Day after day. Weeks, the boy returns always strapping a bird to tell stories. Мына жерде қайсы келеді? In, for, during. During у нас в течение, да, значит, during это у нас в основном continuous используется, да? During the week. Жұма бойында, иә, continuous қолданады. For, осы аралықта деген аралықты қосамын, да? Там, на протяжении месяца. 4 weeks. Тому подобное. In, оның ішінде. Мына жерде in weeks болмайды, in weeks значит деген сол апталардың ішінде деп тұр, иә, ол болмайды.
мына жерде бізде 4 weeks. Так, міне өзіне алынды. Так, міне тұр 4 weeks. Так, the boy returns, always swiping a bird. Апталар бойы. Хорошо, апталардың ішінде. Сол апталардың ішінде 4 weeks. During болмайды. Өткеніне during болса, during the week болады. Хорошо, during the day. The керек одан кейін. Например, in weeks деген сөз жоқ. In this week. In the weekend деген сөздер бар. Жүре ме? Бұл жерде сөздік қорыңыз жақсы болса, тезірек таба аласыз. Соңында кетейік. Соңғы вариант. Then one day the stone said to the boy, I will know a longer, longest tell stories. Мен бұдан бетер енді историялар, хикаялар айтпайтын боламын деп тұр, е. Бұл жерде бізде устойчивое выражение will no longer. I will no longer tell you. Бұны жаттау керек, бұны білу керек, бұны жаттап алу керек. Өйткені I will no long деген сөз жоқ. Longest деген сөз жоқ. Бұдан бетер енді я не буду рассказывать историю, да? Теперь я не буду рассказывать историю. Вот такие варианты есть. Так. Потом он говорит, типа, это теперь твоя работа, да, now it's your job to remember them. Теперь ты должен это все запомнить и потом рассказывать все эти истории другим людям, да, to tell them other people. Wherever you go to tell these legends, you will be welcome and cared for. Куда бы ты ни ходил, да, рассказывать эти истории, эти легенды, да, тебя примут с распростертыми объятиями и будет о тебе заботиться, да. Так. Let's go on. Понятно, да? Надо много читать, надо много пересказывать, чтобы у вас все эти слова, да, словарные, вот эти устойчивые выражения, что у вас они в голове осели. Просто там, например, чутка поработать с текстом, у вас с этим только так, с такой работой у вас результата не будет. Надо много работать, много читать. Вообще советую много пересказывать там своим родителям, своим друзьям. Например, было бы хорошо, если бы вот этот текст вы пересказали, да, своим родителям, учителям и тому подобное. Или самому себе на зеркале. И рекорд сделать на телефоне. Телефон не только для игр. Его можно использовать очень хорошо для учебы. Так. Бұл жерде task 3, writing. So here you had to write a letter to your friends, and we have the criteria about assessing your writing. Here it's very important, да, здесь очень важно для ребенка, для вас, да, для студента. По критериям мы, когда оценивали, мы очень смотрели на критерии, и если какой-то из критерий не был введен, то баллы опускались. Так, здесь очень важно приветствие друга, да, hi, bye, dear и тому подобное, да. Также, что вы ответили на вопросы, это очень важно, что вы ответили на вопросы. Также очень важно, да, правильно начинать письмо и также правильно заканчивать. Должна быть логика высказывания. Просто, например, списком отвечать неправильно. Просто сделать список ответов на вопросы, да. Вот first question this, my answer is this. Это тоже неправильно. Вы должны в контексте письма отвечать, да, там про структуре письма. Здесь вот соблюдает стиль, да, очень важно, что у вас был стиль письма. Также вот лексика, что у вас была специальная лексика, специальные слова на эту тему. Грамматика, что у вас, например, present simple, он должен быть present simple, past simple, past simple, да. Так,
Половина, это понятно. So here we have the writing. You have received an email from your English-speaking pen friend Simon. Write him a letter and answer his 3 questions. Write 5 full sentences, you get 4 points for each correct written sentence. Так, это у нас здесь письмо, да, от вашего друга Саймона, и вы должны ответить ему письмом, ответить на его 3 вопроса, написать 5 полных предложений, можно и больше, можно и 10 написать. Некоторые дети только 5 написали. Так, и получаете 4 поинта, да, это означает то, что у вас все предложения должны быть полными. Если у вас предложение легкое, да, например, I like my friends, или, например, have you got a lot of friends school? I have a lot of friends school. Это, да, это тоже мало. Типа за такой поинт вы получаете только 2 поинта, потому что вы должны добавлять свои идеи, добавлять там другие части речи, да, там обстоятельства, определения, дополнения, чтобы разнообразие было. Потому что письмо — это очень-очень важно, потому что в будущем вы будете очень-очень много писать эссе, сочинений. И там очень важно уметь высказывать свои мнения на письме. И быстро, красиво, лаконично, понятно. Просто набор слов не катит. Так, so we have moved house and now I have to go to a new school. It's a pity because I liked my old school and I had a lot of friends there. Now I feel a bit lonely, but I hope to find some friends here too. What do you like most about your school? Have you got a lot of friends at school? What do you usually do with your school friends in your free time? Так, мы переехали в новый дом, и сейчас я должен пойти в новую школу, да? Это жалко, почему? Потому что я любила, да, свою старую школу, и у меня было много друзей там. И сейчас я себя чувствую чутка одиноким, да, но я думаю, что я надеюсь, что я смогу найти новых друзей здесь тоже, да. Что ты любишь самое больше, да, про свою школу, да? У тебя есть много друзей в школе. Что вы в основном обычно делаете со своими друзьями, да, в свободное время? И здесь очень важно ответить на все эти 3 вопроса, плюс сделать комментарии, плюс встретить друга, да, приветствие друга, плюс надо сказать пока, привет, пока, да, там, see you soon, best wishes, надо уметь правильно прощаться. Также, чтобы грамматика у вас была правильная, да. Здесь, например, он вначале говорит, должны комментировать, типа сказать то, что вы ему сочувствуете или нет, понимаете или нет, или, например, вы, может, через это не проходили, да. Потом здесь в основном вот времена, да, what do you like, значит, у вас вопрос идет в презенте, вы должны отвечать в презенте, да, что вам нравится больше всего. У вас есть друзья вот по этой структуре, да, надо отвечать, можно отвечать по этой конструкции, и это будет самое лучшее, легкое путь. Что вы там часто делаете тоже в презенте, да? Значит, все ответы у вас идут в презенте. Так, здесь вот примерный ответ. Это вот приветствие очень важное, dear Simon. И конец, take care. Или там, например, I hope this helps, let's chat if you can. Это тоже у нас конец, да, это тоже очень важно. Это очень-очень важно, тоже за это даются баллы. Так, thanks for your mail. Sorry that you moved to a new house and I have a new school. I also liked my old school and had many friends there, so I know how you feel. Don't worry, you'll have new friends soon. To answer your questions, yes, I like my school because the teachers are nice and we have fun activities. Also, I have some good friends at my school. I try to talk to more people. During our free time, I play games with my school friends, go to the park and sometimes watch movies. Так, здесь он сперва комментирует, да, его ответ, а дальше уже дает свои ответы. Здесь есть структура, хорошо? Говорит, спасибо за твое письмо, email. Жалко то, что ты переехал в новый дом, да, и имеешь новую школу. Я тоже любила свою старую школу, у меня были много друзей, и я, типа,
знаю, как ты себя чувствуешь, не переживай, у тебя будет много друзей потом. А чтобы ответить на вопросы, да, я люблю свою школу, потому что учителя классные, и очень много интересных activities. Также у меня есть друзья, в школе, я стараюсь с ними побольше общаться, побольше с людьми общаться. А в свободное время мы играем в игры, с школьными друзьями, идем в парки и иногда смотрим фильмы. Так, здесь у нас вот полный ответ, что они делают, с кем они делают. Так, үшінші часть бізде writing болды. Бұл жерде сіз өзіңіздің досыңызға хат жазып, оның сұрақтарына жауап беру керек едіңіз. Оның жазған хатына бірінші комментарий беру керек, яғни сіз ол адам түсініп жатсыз ба жоқ па, connection болу керек, связь болу керек. Адаммен қарым қатынасыңызды бір құрастыру керек. Ол үшін сұрақтарына жауап бересіз, комментарий бересіз, одан кейін өзіңіздің мектебіңіз туралы сұрақтарынан комментировать етіп кетесіз. Және де бұл жерде өте маңыздысы уақыттар, қандай сұраққа қандай уақытпен сұрақ қойды, сондай уақытпен жауап беру. Яғни в present simple мен сұрақ қойса, present simple да сұрақ болса, жауабы да бізде present simple да болу керек. Так, қадірменді Саймон, сенің хатың үшін рахмет, кешір, жаңа үйге көшкенің үшін енді айбетпе, мен де және де жаңа үйім, мектебім болғанында мен де өзімнің бұрынғы мектебімді жақсы көрдім, менде көп достар болды. Сол үшін де мен сенің қандай сезімде болып жатқаныңды түсінемін, сезім. Мықты вот жаңа сөздерді бәрін білу керексіздер, сонымен, қобалжыма, don't worry. Және де сенің де көп достарың болады соңында кейін. Сен сұрақтарыңа жауап беру үшін, сосын барып мен де өз мектебімді жақсы көремін, мұғалімдер жақсы көремін, олар күшті деп тұр, fun activities, не істейді, прям example бар, және де одан кейін мен күшті достарым бар деп тұр, достар туралы сұраққа жауап беріп тұр. It's my school, at деген сөздердің барлығы өте маңызды. At бізде schoolмен қолданылады, мен олармен көптеген адамдармен араласуға тырысамын, ол да қосымша ақпарат, өйткені бұл жерде a lot of friends деп тұр, ол айтты достарым бар деп тұр, сонымен қатар көптеген адамдармен қарым қатынас жасауға тырысамын деп тұр, a lot of friends ке маңызды. Олар бос уақытында не істейді, your free time'да олар достарымен, with my school friends, паркқа барады екен, кино көреді екен дегендей. Және де мына басы мен соңында өте маңызды. Take care, абайлап жүр, өзіне абайлап жүр. I hope this helps, let's chat if you can. Типа достармен комментарий айтып жатыр ғой, көмек беріп жатыр, түсініп жатыр, сенің әсіресе сенің досың сені түсініп тұрса, бұл саған эмоциональный поддержка, сол үшін осы көмегің үшін рахмет. Осы көмек саған көмек береді деген үміттемін деп тұр, сол үшін де чат, әңгімелесіп тұрайық деп тұр, Сонымен болды. Аудандық олимпиаданың анализі бітті, өте пайдалы болды деген ойдамын. Ұзаққа созылып кетті, өйткені екі тілде түсіндіргесін барлығына түсінікті болды деген ойдамын. Рахмет.